Қала әкімінің халықпен кездесуі жалғасуда. Асылбек Шаменов бүгін облыс орталығында Сырдария, Универсам, Мөлтек аудандарында болып, көп қабатты тұрғын үйлермен кездесті. Шахар башысы бұған дейін қалаға қарасты ауылдарды аралап, тұрғындардың өтініш тілегін тыңдаған болатын. Енді міне облыс орталығындағы мөлтек аудандарға барып, көпшілікпен кездесті. Көп қабатты тұрғын үйлерінің көтерген мәселесі бірдей. Ол үйлерді қайта жаңғыртудан өткізу, жарықтандыру, ойын алаңдарын салу, күл қоқыстарды дер кезінде алып кету. Асылбек Шаменов көп қабатты үйлерді жөндеу тұрғындардың келісіммен ақылы негізде жүзеге асырылатындығын жеткізді. Ал ойын алаңдарын салу қоқысты дер кезінде тазартуды жауапты мекеме басшысына тапсырды.